ArcelorMittal Теміртау компаниясы ресми мәлімдеме жасады. Кеншілерге көңіл айтты, кешірім сұрады. Кен орнының күрделі геологиялық жағдайына қарамай, біз қауіпсіздік шараларын күшейттік дейді. Осы мәселені Қазақстан заңгерлер одағының төрағасы Серік Ақылбаймен талқыламақшымыз. Серік аға, уақыт бөліп сұхбат беруге келіскеніңізге көп рахмет. Тағы да бір ескерте кетейін, Серік Ақылбай, Black Snow қорының құрылтайшысы, яғни Black Snow қоры осы уақытқа дейін, нақтырақ айтсақ, жарты жыл көлемінде шахтерлердің мүддесін әлемдік деңгейде қорғап, яғни шахтерлердің шағымын көпке шығарып, солардың проблемаларын шешіп жүрсіздер. Көп рахмет айтамыз. Енді Серік мырза, мынау Миттал 26 жылда Қазақстанда, Қазақстанға келгелі бері сол 26 жылда 26 миллиард ақш долларын табу мүмкін деген енді ақпараттар тарап жүр. Соның қанша пайызын қауіпсіздікті нығайтуға, қанша мөлшерін жаңа құрылғылар сатып алуға болар еді жалпы? Бүгін олар біз біраз нәрсе жасадық, бірақ соның өзінде де ол аз болды деп өздері мүләйімсіп шыға келді. Енді осы тұста қазір айтып жатыр, түрлі енді азаматтардың пайымы бір жазалау керек, бірақ жазалауға бола ма, қандай жауапкершілікке тартуға болады, сіздің пікіріңіз? Жалпы ArcelorMittal әлемдегі 10-нан артық мемлекетте мекемелері бар. Яғни шахталары бар. Metal шығаратын зауыттар бар. 96 осындай мекемелер бар. 10-нан артық мемлекетте. Соның ішіндегі техникалық жағынан қазіргі уақыттағы ең нашары, ең көп адам қырылып атқаны біздің Қарағанды Уголь бассейні. Яғни Еуропамен салыстырған кезде жер мен көктей 80% олар бізден жоғары жатыр. Біз америкалық эксперттерге осылардың бәрін жіберіп алған кезде олар айтады, өткен ғасырда қалып қойған Қарағандының көмір бассейніндегі жағдай өткен ғасырда қалып қойған. Яғни ArcelorMittal шетелдегі компанияларына әжептеуір қаржы құяды, жаңа қауіпсіздік болсын, құрылғыларды жаңартуға, яғни 80% жаңа деп есептейік салыстырмалы түрде, а бізде тіпті жағдай ушқан. Ең төмен деңгейде бізде Бразилияда және оңтүстік Африкада. Ең қиыны, ең төмені бізде. Еуропада ол енді өзі Лондонда отырғаннан кейін әрине қорқады. Еуропада имиджге, компанияның имиджіне, адамның имиджіне өте жоғары қарайды. Олар өздері Лондонда де-факто дейді, де-юре Люксембургта офисі бар. Бізде істеп атқандары, солардың жалдамалы адамдары. Яғни, ол тікелей жауап бермейді. Біз қазір жауапқа тартып атқан қаншама міне аварияларда жай инженерлер, жаңа кәсіптік қауіпсіздік бойынша инженерлер, бөлім инженерлері, сондай төменгі деңгейдегі жұмыскерлер ғана. Осындағы өзінің тағайындаған менеджерлері, яғни көмір департаментінің бастығы, бірде біреуі жауапқа тартылған жоқ. Және де өзінің әкеп қойған сөзірде индус өзінің азаматтары болды. Авария болған кезде бірден самолет кабинеті олар қашады. Яғни ешқандай жауапкершілік ол сезініп отырған жоқ. Бірақ жауап беруге тиіс. Себебі біздің тексеруіміз бойынша, мен өзім бұрынғы көмір департаментінің бірнеше бастығымен сөйлестім. Олардың айтатыны, біз бюджет сұраймыз. Мынау жаңарту керек, жаңа техникалық керек, технология кіргізу керек жаңадан. Ол үшін ақша керек. Барып сұрағанымызда бірден ақшаны бермейді. Жауап тастайды, жартысынан көбісін сызып тастайды. Яғни шықпа жаным шықпа болып, тек қана пайда ақырындап тоқтап қалмай жұмыс істеп пайда берсе болды. Ал адамның, жұмыскерлердің қауіпсіздігін ол туралы ойламайтын адам. Сондықтан ол пайданы шексіз пайда тауып отыр. Бірақ кейінгі жылдары көмір өндірісі жалпы төмендеп келеді. Себебі ескірген техника. Ондай жылдам жасамайды. Тек қана реставрация жейді.
жөндейді, жаңа техникалар келмеген. Жөнде сатып алса да, ең арзан Қытай техникасын басқа техникаларды алады. Мысалы, КСП-32 деген комбайн алған, сондағы оны шығаратын заводтың өзінің ескертпесі бар. Бұл комбайнда газы өте қауіпсіз жерде қолдануға болмайды деген. Соны қолданып отыр. Енді бұл шетелдік компанияның осылай тым шектен шығуына неге біз мүмкіндік беріп отырмыз? Одан кейін сол кеше біраз азаматтар айтты, сарапшылар айтты, келісімді ашық қылу керек. Яғни осы үкімет пен компания арасындағы келісім ашықтан ашық көрсетілу керек. Ол құпия, біз түсінбейміз, білмейміз қандай келісімдер бар. Мысалы, жауапкершіліктен егер де жауапкершілікке тартылмаса, жазаға тартылмаса, сонда осының барлығы үшін қазір кім жауап береді сонда? Осының барлығы үшін негізі метал жауап беру керек. Енді негізгі құрылтайшыларын жазалай алмайды екенбіз. Иә. Метлдің жыл сайынғы беретін қаражатын зерделей отырып, байқағанымыз, олар кәсіптік қауіпсіздікке мүлдем ақша бөлмейді. Шамалы ғана. Осы тұрғыдан жазаға тартуға болатын шығар, яки? Болады. Біз осы тұрғыдан тартуға тырысып атырмыз. Европаның бірнеше заң компанияларымен сөйлесіп атырмыз, жұмыс жүріп атыр. Европада, Люксембургта, тағы басқа жерлерде біздің жіберген мәліметтеріміз газет беттерінде де шығып отыр. Негізгі Арселор жалғыз емес, осы жаңағы Арселор Миттлдің учредительдері. Яғни бірнеше белгілі үлкен кәсіпкерлер бар. Солар. Яғни Еуропада ол жаңа кәсіпкердің атағына, даңқына кір келмеу керек. Осы оқып атыр олар, көріп атыр. Тіпті Африкада да, оңтүстік Африкада да сондай мәлімет шықты. Газеттен. Америкада да шықты. Яғни қазір ақындап-ақындап мәлімет барып атыр. Олардың алып атқан пайдалары таза емес. Адамның қазасымен, қанымен байланысты деген әңгімелер айтып атырмыз. Жәбірлеушілерді соларға көрсетіп, телевидениеден жаңағы түсіріп жіберіп атырмыз. Яғни мәлімет енді-енді барып атыр. Бұл тек басы ғана дейсіз? Басы ғана. Түбі біздің ойымызша әрине мықты заңгерлер керек Лондоннан. Оны жалдау керек, жай емес. Сосын Лондонның сотына береміз деген ойымыз бар. Серік Байсейітұлы, уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге көп рахмет айтамыз. Алдағы уақытта осы мәселені тағы да өзіңізбен міндетті түрде талқылайтын боламыз.